Шолпан Түспекова. Ол кісі бірнеше уақыт бұрын келе қойыңыз. Бағдарламамызға келген болатын 500 мың ақш доллар қарызынан оп-оңай құтылған кісі. Сәлематсыз ба? Сәлематсыздар. Қандай әдемі. Көңіл күйіңіз қалай? Бүгін айтпақ жасыл түстердің күні ма бүгін? Иә. Жасыл түсіне Интуитивті, иә, сіз жақсы таңдапсыз түсті. Сары бар, жасыл бар, қызғылт түсті киім кисе дейді нумеролог мамандар. Күндеріңіз сәтті өтеді дейді. Өзіңіз нумерологияға сенесіз бе, сандарға? Мен істеп жүрген жұмысыма нәтижеме сенемін. дұрыс. Нумерологияда бар шығар бұл өмірде. Ол да сенген адамға. Адам не сенеді, соны қабылдайды. Мінекей, бір кісілер терлемей үйде жатып, миллиондаған ақшаға қол жеткізуге болады дейді. Қол жеткізуге болады ма? Сіз қалай ойлайсыз? Бұл қате ұғым. Қате ұғым. Бұл өте қате ұғым. Сіз жасамаған шығарсыз Біздің бәлкім. желілік маркетингта еңбектену керек. Ең бірінші еңбектену керек. Желілік маркетингта оңай табыс табуғам деген адам, ол өте үлкен қателеседі. Бізде бар жұмыстағыдай жұмыс жасау керек. Еңбектену керек, сол кезде сіз үлкен жетістікке жетесіз. Мінекей, үлкен жетістікке, Шолпан ханым сияқты үлкен жетістікке жеткілеріңіз келсе, онда біздің бағдарламамызды үзбей көріңіздер. Лайв-студия бағдарламасын одан әрі қарай жалғастырамыз. Бүгінгі тақырып терлемей теңге табуға бола ма? Студиямызға көптен күткен қонағымыз келді. Аяна екеуміз және көптен көрерменнің барлық сұрағына жауап береді. Коуч-тренер Шолпан Түспекова. Ал әңгімемізді жалғастырайық. Ауадан ақша жасауға болады ма? Қайырлы күн. Рұқсат болса, бәріне түсінікті болу үшін мен орысша жауап беруге рұқсат сұраймын. Терлемей теңге табады деген сұраққа мен былай жауап берер едім. Это ошибочное мнение. Это невозможно. Легко можно продавать лекарства в аптеке по рецепту врача. Человек пришел, купил. Легко можно продавать товары, которые стоят на прилавком или за прилавком. То есть человек пришел по нужде и купил. А убедить человека в том товаре, которого нет в магазине, это нужны навыки, это нелегкая работа. Этот человек должен уметь убеждать человека, он должен стать профессиональным продавцом. Это требует определенных навыков и определенных усилий, вложенных усилий. И это нелегкая работа. Но если ты вкладываешь в это время, это самая высокооплачиваемая работа. Бұл желілік маркетингте жұмыс істегеніңізге 20 жыл болыпты. Иә. Көптеген қателіктерді жібердіңіз. Үлкен биік шыңдарға жету үшін қандай қасиет болу керек? Адам в сетевом бизнесе, давайте можно определить, вообще дать определение, что такое сетевой бизнес. Сетевой бизнес – это неограниченные возможности, основанные на командной работе, где может процветать каждый. И почему мы должны выбирать сегодня сетевой бизнес? Это гибкий график работы, это дополнительная форма заработка, это готовая форма бизнеса, это неограниченный уровень дохода, это личностный карьерный рост. То есть буквально это путешествие, это подарки, это признание. Поэтому люди выбирают. Сегодня, например, смотрите, если вы бухгалтер, вы должны только считать. Если вы медсестра, вы должны уметь делать укол. Какие-то рамки у человека становятся. А единственный бизнес – это бизнес сетевой, где полностью раскрывается весь твой потенциал. И человек может проявить себя. Человеку уже интересно, что он может. Есть возможность проявить себя, показать себя, можно сказать, даже продать себя, и чтобы твои таланты работали на тебя. Это возможно только... Например, я могу продать себя с этой картиной? Конечно. Но мы сегодня не будем ничего продавать. Қолдан жасаған мына картинаны бүгін айтпақшы құрбымның туған күніне сыйлайым деп жасадым. Шынайы көңілмен, ақ махаббатпен. Ұқсай ма қос ғашыққа? Әрине. Қайсы кім, қайда я азамат қайсы? Аққайың. Аққайының қасында жігіт пен қыз кездесті. Жігіт пен қыз кездесіп тұр. Жоғарырақ мүсін ол ер азамат деп ойлаймын. Одан төмендеу қыз бала деп ойлаймын. Мынандай жердің үстінде, құнарлы жердің үстінде осындай жасыл тастармен көмкерілген әдемі. Мынау картинада бір ой бар сияқты. Бұны жай ғана қарап қоймай, кішкене ойланып қараса, бұл үлкен ой толғаныс береді адамға. Негізі изумруд бриллиантқа қараған кезде қымбаттас дейді. Сол себепті мынау айдың орнына жүректі қойғаным қалай кетті? Мынау Аяна шын жүрекпен жасаған картинаны сізге сыйға тартайық, қарсы емес болсаңыз. Мен құрбыма сыйлайым деп уәде беріп қойдым. Ол қазір қарап отыр. Мен ойладым. Жоқ, құрбыңызға сыйлаңыз. Оның үстіне біз қазір бұл
сыйлықтың мәнін түсіндірдік. Ол кісі енді өзіне бұл сыйлықты человек же ожидает. Мы уже дали надежду, что мы подарим. И пусть... Рахмет, енді біз ханым тақырыпқа ары қарай назар аударайық. Көшейік, негізі сіз сондай қайсарлы әйел екенсіз. Мен сіздің басыңыздан өткен жағдайды кеше ғана білетінмін. Қалайша бұндай екі қолы бар, екі аяғы бар адам қаншама сомадан қарыздан құтылған екен. Ол үшін қандай шыдам керек оған, сабыр керек десеңізші. Ең алдымен осы бизнеспен айналысатын адам қандай қасиетпен ерекшелену керек? Айтып беріңізші. Бұл адамда жігер болу керек. Бұл адам өзінің алдына қойған мақсатына жететіндей күш, жігер, қайрат, қажымас қайратта болу керек, мақсат қойылу керек. Сонан кейін мен сізге айта кететін жағдай. Менің де екі қолым, екі аяғым бар. Мен көп қазақтың келіншегінің біреуімін. Менің қолымнан келсе, ол бәрінің қолынан. Әрине. Менің қолымнан келсе. Бірақ менде жігер көбірек болды, шыдамдылық көбірек болды, жұмысқа деген өзімнің, қалай деп айтсам болады, қатынасым. Успех следует за отношением. Кто серьезно относится, успех не заставляет себя ждать. Поэтому к сетевому бизнесу относиться так. Пришел, вышел, какая-то контора, я мигом заработаю деньги. Это очень ошибочное мнение. Это бизнес на сегодня, да, я бы даже сказала, в приоритете. Это самый лучший бизнес. Если для сравнения взять традиционный бизнес, вот давайте, девочки, скажем, вы любите свою работу? Конечно, очень. А доход ваш устраивает? Конечно. Ну, не всегда. Не всегда. Больше хочется. Я как вам только что отметила, да, дополнительная форма, как дополнительная форма заработка, она может быть интересна всем. Вот вы мне сейчас сказали, я подойду один раз, если человек мне откажет, я уйду. Я больше не подойду. Вы водите же машину? Да. Вы же пользуетесь шинами? Да. Вот смотрите, мужчина подойдет и вам скажет, у меня есть прекрасные шины, купи. Вы что, сразу купите? Нет. Нет. Но у вас здесь останется, что у него есть хорошие шины. На будущее. На будущее. Да. Если что-нибудь случится, когда нужны будут шины, вы к нему обратитесь. Сетевой бизнес построен на этом. Мы семена сеем каждый день, урожай собираем все 12 месяцев. Понимаете? Мы угадываем потребности людей и идем. Поэтому здесь, как правильно сказать, традиционный бизнес. Чтобы открыть магазин, вам нужно помещение. Вы либо покупаете, либо арендуете. Вы 5 разрешительных органов пройдете. Вы в интерьер вложите деньги. Мало того, вы заполните магазин товаром, а потом будете сидеть ждать, когда у вас будут покупать. То есть стартовые деньги нужны, большие выручка деньги, маленькая, да? Вы вложили кучу денег, но выхода нет. И вряд ли он будет. Только это иллюзия бизнеса, это иллюзорный бизнес. В сетевом бизнесе ничего не нужно вкладывать. Вложи время, просто время и желание заработать деньги. Только тогда все это вернется вам. Поэтому я считаю, что я могу вложить? Только время. А если мое время будет высоко оплачиваться, я с удовольствием это сделаю. Мінеке осы тақырыпқа қатысты әріптестеріміз қызықты бейне материал дайындап қойыпты. Миллиондап тауып жатқан жұп бар екен. Көріп алайық та, одан кейін пікірімізді әрі қарай жалғастырамыз. Оңай жолмен аз уақытта мол табысқа кенелуді армандайтын жан көп. Іздегенге сұраған демекші, терлемей теңге тапқысы келетіндерді желілік маркетинг немесе қаржы пирамидалары. Бізге келсең 2 айда байып шыға келесің деп сендіреді. Қаржы пирамидасы заңмен қудаланатын қылмыстық іс. Олар мүлдем жоқ дүние үшін инвестиция жасауды талап етеді. Ал желілік маркетинг ол дайын бизнес. Яғни біз компания өндірген тауарды сатумен айналысамыз. Бұлайша айтқанда серіктес боламыз. Біз бұл әлемге кездейсоқ тап болдық. Осыдан 2 жыл бұрын бір досымыз жолдасыммен мені желілік маркетингпен айналысып көруге шақырған еді. Бүгінде біздің отбасылық айлық табысымыз 6,5 миллион теңге. Ал біздің құрылымға тіркелген менеджерлер саны 50 мыңнан асты. Күніне 300 адам тіркеледі. Мінеке Шолпан ханым, сіз 20 жыл бойы осы желілік маркетингте жүрсіз. Менің ойымша, сіз бірден миллионер атанған жоқсыз, көптеген қателіктер кетті ғой. Енді осы компанияға тай-тай басып келе жатқан адамдар бұл қателікті жібермеу үшін не істеу керек? Первое. Они должны полностью изучить компанию. Куда они пришли, если уставной, если заводы, выпускающие продукцию этой компании, насколько она имеет рейтинг, востребован ли продукт, то есть провести мониторинг компании, если она пришла. В вторую очередь, они изучить должны маркетинг. Могу ли я на этом зарабатывать, насколько? И третье. Второе, что было?
Второе – изучить маркетинг. Первое – Первое? изучить компанию, второе – изучить маркетинг. Ага. Третье – изучить товар. Яғни қандай товар? Мысалы, мен егер де бұл товарды қолданатын болсам, яғни Да, адамдарға керек, олар Да, сатып алады да, да. деген сияқты. Каждый должен изучить. Компаний же много. В каждой компании есть свой товар, да? И вот если ты пришел в определенную компанию, ты должен изучить досконально этот товар. Потому что ты должен знать, о чем ты говоришь. Ты должна попробовать на себе, изучить его, потом ты должна предложить его. Поэтому очень важно. И когда ты начинаешь работать в сетевом бизнесе, ты освоила навыки продавца, ты уже этот продукт знаешь, ты даже видишь результаты. Люди излечиваются или улучшается их жизнь, качество жизни. Все хорошо. Теперь твоя задача эти знания передавать другим новичкам, да, которые пришли. Вот в этот момент я допустила ошибку. Каким образом? Я работала и за вас, и за вас, и за них, и за всех. Не обучая их. Я работала за всех сама. И я в этом получала какое-то, я не знаю, удовольствие, что ли. Или я думала, что я лучше всех делаю, что никто не может. Вы знаете, это была очень большой ошибкой. Я долгое время стояла и работала, но не развивалась, но не росла. Мой рост пришел, когда ко мне пришло понимание, нужно передавать опыт. И нужно раскрывать вас, не себя, а вас. Ваш потенциал, вашу сильную сторону. Мне нужно сделать, чтобы вы выросли и дошли до моего уровня. Вот эту ошибку нельзя Вот повторить. скажите, самые грубые ошибки сетевиков. Ну, во-первых, это, наверное, сейчас в обществе как расценивается. Изначально, когда сетевая индустрия началась, ну, скажем, в странах СНГ, было очень много навязывания. И это отпечаталось в сознании людей. И люди так и воспринимают. Но Дональд Трамп, президент США, полностью опроверг это мышление и сказал, и ему задали вопрос в зале, если вы все потеряете, с чего вы бы начали? Он сказал, я бы нашел сетевую компанию, не сколько там, где продукт хороший, а мощная система обучения, и начал бы там работать. И в зале засмеялись. Он сказал, поэтому вы там сидите, а я здесь стою. Это, ребята, это шутить нельзя. Это приоритетная компания, то есть бизнес, да, и это бизнес будущего. Это надежный бизнес, это защищенный Хотя знаете, бизнес. что он сетевик, миллионер, но не президент. Сейчас это мое мнение на самом деле. Мне кажется, каждый миллиардер может стать президентом. Жарайды, ол Может быть, тақырыпты келесі да. сізге Не қалдырайық. спорю, Негізі не қалай спорю. ойлайсыз, Шолпан ханым? Компанияның биік шыңға шығуы осы басшылыққа қатысты ма? Мысалы, басшылық әлсіз. Міндетті түрде, міндетті түрде. Смотрите, көшбасшы өзі үлгі болу керек. Сіз өзіңіздің айтып тұрған затыңызды өзіңіз өмірде істеуіңіз керек. Дети делают не то, что родители говорят, дети делают то, что видят, что родители делают. Поэтому это та же семья, только эта семья как бы в виде коллектива, да? Поэтому те люди, которые доверились к тебе, пришли, они смотрят на тебя. Вдохновляются, да? Ты образ для примера или нет? Соответствуют ли твои слова твоим действиям? Ты на самом деле такой человек, да, на которого можно равняться? Очень важно. И знаете, что самое важное? Стратегическое мышление руководителя. Как вести за собой народ, как их поднять. В первую очередь забота о людях, которые доверились к тебе, пришли. В первую очередь будет продвигаться тот руководитель, тот лидер, который заинтересован в росте людей. Не в своем. Он не должен быть эгоистом, да? Майкл Абсолютно. Джордан көкеміз айтқан екен, талант выигрывает игры, а командная работа чемпионаты деп айтқан екен. Я осы жерде сөзіңізді бөлейін. Енді айтыңызшы, егер де осы желілік маркетингпен айналысатын адамның тұла бойында ешқандай қасиеттері болмаса, адамдармен сөйлесуге тарта алмаса, көшбасшылық қасиеттері болмаса, не істеу керек, қалай бастау керек, кімнен үйрену керек, кім үйретеді оны? Әр компанияда өзінің үйрететін тренерлары бар. Ну, мен қазір сіздерге мынаны айтайын. Сіздер, бөпелеріңіз бар ма, жоқ па білмеймін. Сіздер, бөпеңіз ертең болғанда, мынау бүкіл халық мені тыңдап отыр, білет. Сіз садикке келген кезде 1-8 мартта сіздің бөпеңіз ерні дірілдеп сізге тақпақ айтады. Ол сізге ұнағысы келеді. Мектепке келгенде ол өзінің бағаларын үштігін жасыру үшін, бестігін көрсету үшін ол тағы да бір әңгімелер айтады. Бірінші рет свиданияға барғанда сізден, то есть вся жизнь это Сетевой маркетинг. это убеждение, умение убеждать. Вы же убеждаете своего супруга, свою туда пойти, сына здесь учиться. Вы все умеете убеждать. Только кто-то из этих качеств делает бизнес.
А это у многих людей это нужно разбудить. Поэтому очень важно, я только вначале сказала, это неограниченные возможности, основанные на командной работе. Поэтому очень важно раскрывать людей. Что, Да. посмотрите, я умею убеждать, но я боюсь брать ответственность за других людей. Я не могу сказать, ты давай Что ты работай, да, на разбогатеешь, меня, там, будешь богатой. Прошел год, а она также, не разбогатела. Нет, смотрите, вот вы очень правильно сказали, кто будет учить. Учить будет тот менеджер, тот спонсор, да, куда он пришел. Ты И будешь учить. это очень важно. Смотрите, к вам пришел человек. Например, в моей компании предоставляется право выбора. Вы либо просто продаете прямые продажи, никого не привлекая. Это абсолютно... Вообще наша компания не сетевая, это прямые продажи с элементами сетевого маркетинга. Но вы имеете право только продавать и зарабатывать. А если вы хотите все-таки неограниченный уровень дохода, вы можете привлекать людей в бизнес. Смотрите, вы привлекли человека, вы дали ему шанс. Вас поддерживает компания, бесплатно обучает, бесплатно офис, обеспечивает прямо за 2 миллиона, скажем, там, товаром. Вы здесь абсолютно ничем не рискуете. Это рискует, может быть, компания. А вы человеку дали шанс. Использует он его или нет, это уже его моменты. Рахмет, өкінішке орай біздің уақытымыз шектеулі. Мына кітап туралы айтыңызшы, егер желілік маркетингпен айналысатын адамдар міндетті түрде кітап оқу керек па? Қараңыздар, Деньги в сетевом спонсор, маркетинге. менеджер или руководитель не может находиться вот с тем человеком, кого вы пригласили. Вы не можете находиться 24 часа вместе, а книга может. Это молчаливый наставник. В этой книге что написано? Как построить сеть, чтобы она не разрушалась. Жалты ту оңай жарқырау қиын. Блеснуть легко, сверкать трудно. Подняться легко, удержаться там трудно. Вот эта книга, она поможет вам, если вы поднялись, удержаться. Бәрекелді, сұхбатымыз өте қызықты болды. Өкінішке орай, Шолпан ханым, сіз жақсы білесіз, уақыт тығыз, тікелей эфир. Менің ойымша, көптен көрерменнің көкейінде тұрған барлық сұрақтардың жауабын алдық. Алғысымыз шексіз. Рахмет, сау саламат болыңыз, табысты әрі тірі болып жүре беріңіз.